9 sınıf hukuk negizleri pәні Алматы облысы Ақсу ауданы хукук пәнінің мұғалімі Қалышева Роза Әділқызы. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы отбасының әлеуметтік мәні неде? Мақсаты отбасының қоғамдағы маңыздылығын бағалау. Бағалау критерийі отбасының қоғамдағы маңыздылығын бағалайды. Сабағымызды бастамас бұрын мына берілген мақал-мәтелге көңіл бөлейік. Отбасының өнегесі отан өнегесі. Отан отбасынан басталады. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілерсің деген мақал-мәтел берілген. Осының мағынасын қалай түсінеміз? Кәне ойланып көрекші балалар. Жақсы, ойлансақ, сабағымызды одан әрі жалғастырайық. Отбасы тәрбиенің негізгі бастауы мен басты тірегі. Тәрбиенің алғашқы сабағын бала адамгершілік қасиетпен тәрбие берушінің негізгі қаланатын отбасынан алады. Ұрпақтан ұрпаққа берілетін әдет-ғұрыптар мен жақсы қасиеттер отбасында қалыптасып, баланың бойына сіңеді. Адамдар арасындағы өзара түсіністікке алып келетін, айналасындағыларға деген сүйіспеншілік пен құрмет тек дұрыс отбасында қалыптасады. Отбасы ерлі-зайыптылар арасындағы, балалары мен ата-анасы арасындағы қарым-қатынастар негізінде құралатын қоғамның қарапайым ғана алғашқы ұяшығы. Ол тұрақты әлеуметтік қауымдастық ретінде қызмет етеді. Сүйіспеншілік негізінде құрылған отбасында сенім, өзара сыйластық, ашықтықтың ерекше ахуалы пайда болады. Қазақ отбасындағы тәрбие мен ұрпақ жалғастығын қарастырайық. Үлкендерді сыйлау, көмек көрсету қазақ халқындағы ең сыйлы адамдар аталар мен әжелер болған. Қарты бар үйдің қазынасы бар дей отырып, оларға ерекше құрмет көрсеткен. Ерте кездерден бері үлкендер мен кіші інілері қарындастар арасындағы татулық, мейірімділік, сыйластық қалыптасқан. Дастархан басында астан ең алдымен ер адамдардың үлкені ауыз тиеді. Егер дастархан басында отырғандардың ішінде жас үлкен ер адам болмаса, онда әйелдердің үлкені бастайды. Содан кейін ғана жастар асала бастайды. Егер ата-аналар қартайған болса, оларға қамқорлық көрсету балаларының тікелей міндеті болған. Балалары ата-аналарын ерекше құрметтеген, қазақ отбасында балаңды қалай тәрбиелесең, қартайғанда сондай құрмет көресің деген ұғым қалыптасқан. Осыған байланысты халықта не ексең, соны орасың. Жасында бейнет көрсең, қартайғанда зейнет көрерсің деген мақалдар бар. Жас үлкендерді құрметтеу дәстүрі сәлем беруден басталады. Ақсақалмен кездескенде немесе басқа ауылға барған кезде сәлем беру жас жігіттің тәрбиелі екендігін көрсеткен. Ең алдымен жасы кіші сәлем берген. Қонақжайлық. Дастарханы мол, пейілі кең қазақ халқының қонақжайлығын бұрын сонда қазақ даласында болған саяхатшылар, ғалымдар және қызмет бабымен келген адамдар жоғары бағалаған. Қазақ үйіне келген қонақты құрметпен қарсы алып, мал сойып табақ тартады. Қонақжайлылық асыл дінімізбен астасқан қазақы қасиет. Бала тәрбиесі үлкен бір ғылым. Отбасылық тәрбиеде қазақ халқы әрқашан жас ерекшеліктер мен баланың жеке дербестігін ескере отырған. Балаңды 5 жасқа дейін патшаңдай күт, 5 жастан 15 жасқа дейін құлыңдай жұмса, 15 жастан асқан соң досыңдай сырлас деген қазақ халқында жақсы мақал бар. Қазақ халқы бала 13 жасқа толғаннан кейін ота үйесі болып бөлік шығуына болады деп санаған. Сондықтан оның пікірімен санасып, үлкен өмірге дайындау қажет болған. Жас ерекшеліктерін ескере отырып, 5 жасқа дейінгі баланың еркелігі мен тентектігіне түсіністікпен қараған. Отбасылық тәрбиеде кішкентай балаларға мейірімділік пен жүрек жылын беруге тырысқан. Халықтың дүниетанымы бойынша көңілге қаяу түсіретін ұрып-соғу әдісін қолданбаған. Отбасылық өмірдің басты мәні, мақсаты бала тәрбиесі. Балаларды тәрбиелеудің басты мектебі ерлі-зайыптылардың ата-аналарының қарым-қатынасы. Әрбір бала жан-жақты үйлесімді даму үшін отбасының қарауында сүйіспеншілік, түсіністік, бақытты ахуал қалыптасқан ортада өсуі қажет. Отбасылық құқықтарды заңда қарастырылған барлық қолжетімді әдістермен қарауға болады. Отбасылық қатынастарды мемлекеттік қорғау және қолдау. Қазақстан Республикасының конституциясына сәйкес неке отбасы ана, әке және бала мемлекет пен қоғамның қамқорлығында.
мемлекет барлық қолжетімді құралдар арқылы отбасының нығаюына ықпал етіп отыр. Отбасы қаншалықты мықты болса, мемлекет те соншалықты мықты. Моральдық ережелер отбасылық қатынастар реттеу негізі болып табылады. Отбасының нығаюына моральдық ережелермен қатар заң да ықпал етеді. Қазақстан Республикасының неке және отбасы туралы кодексі бар. Мұнда отбасы институты ұғымы неке отбасылық қатынастарды реттеудің қағидаттары мен құқықтары негіздері, мақсаты, міндеттері, отбасының баланың мүдделері мен құқығын қорғауды қамтамасыз ету мәселелері нақты қарастырылған. Қазақстан Республикасының неке және отбасы туралы кодексінің 1-ші бабының 12-ші тармағында баланың заңды өкілдері Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес балаға қамқорлық жасауды, білім, тәрбие беруді, оның құқықтары мен мүдделерін қорғауды жүзеге асырады. Деп көрсетілген. Бірінші баптың екінші тармағында, екінші баптың үшінші тармағында Қазақстанда тек мемлекеттік органда тіркелген неке ғана мойындалады. Отбасысыне әлдекімдердің араласуына жол берілмейді. Екінші баптың 26-шы тармағында неке ерлі-зайыптылардың арасындағы мүліктік және жеке мүліктік емес құқықтар мен міндеттерді туғызатын отбасын құру мақсатында Қазақстан Республикасының заңында белгіленген тәртіппен тараптардың ерекше және толық келісіммен жасалған еркек пен әйелдің арасындағы тең құқықтық одақ деп көрсетілген. 70-ші бап ата-аналардың баланы тәрбиелеу жағын және оған білім беру жөніндегі құқықтары мен міндеттерінің бірінші тармағында ата-аналар өз балаларының денсаулығына қамқорлық жасауға міндетті деп көрсетілсе, 173-ші баптың 3-ші тармағында алиментті төлемегенін растайтын құжаттары болмаған жағдайда борышкерге Қазақстаннан тыс жерлерге тұрақты тұру үшін кетуге рұқсат берілмейді деп көрсетілген. Олай болса, балалар, бүгінгі сабағымыз түсінікті деп ойлаймын, түсінікті болды деп ойлаймын. Тілек бетін толтырып жіберсек, яғни бүгінгі сабақта не жақсы болды? Қай жері қызықты болды? Өзімізге не алдық бүгінгі сабақта? Кедергілер болды ма? Міне осы тілек бетін толтырып жіберсек. Үйге тапсырма. Отбасы деген не? Отбасы үшін неке қандай рөл атқарады? Отбасылық қатынастарды мемлекеттік қолдау және қорғау туралы айтыңыздар. Отбасында қандай ережелердің негізгі болуы керектігін және ата-ана мен баланың отбасында құқықтары туралы ойларыңызды қамтып, берік отбасы, берік мемлекет тақырыбына есе жазыңыздар. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.